иә көп асқанға бір тосқан қаржы пирамидасына қатысты күдікті ретінде танылған блогерлердің мүлкі тәркіленді бұл туралы ішкі істер министрлігі мәлімдеді іс жақын күндері аяқталып сотқа жіберіледі қазіргі уақытта аталған іске қатысты блогерлерді қоса алғанда 14 күдікті бар зардап шегушілерге келтірілген зиянды өтеу мақсатында олардың өздеріне және туыстарына тіркелген төрт жер телімі он пәтер бес жеке үй екі көлік және дүкен тәркіленді бұл дүние мүліктер алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларында және алматы облысында орналасқан